Сыртқы істен асыға кірген қалдаяқтың қолына жеңгелері жаялыққа ораған кішкентай нәрестені ұстата қояды. Досы Құдай бергенде, «Оу қалдаяқ, олды болдың» деп сүйінші сұрай алдынан шыққан еді. Нәресте басқа балалардай шыңғырып жыламай, бір түрлі әуездір қаққа ұқсайтын үн шығарады. Сонда қалдаяқ баласына қарап: «Мен сені қиссадағы Жәмшид патшаның атымен атағалы жүредім. Бірақ мына даусың патшаныкі емес, әншінікіне көбірек ұқсайды екен» деген екен. «Ол қалдаяқ, балаң адамдардың емес, әннің патшасы болса да тақияңа тар келмес» дейді Құдай берген құрдасы. «Айтқаның келсін, Жәмшид болсын» дейді сонда. Баладан басқа байлығы жоқ әрі кедей, әрі өнерпаз әкесі. Арыс өзенінің Сырдарияға құятын жердегі қойнауында, Саркөл деген шағын көлдің жағасында, қалдаяқтың отбасында 1930 жылдың 15 тамызында Жәмшид дүниеге осылай келген еді. Әкесі қалдаяқ, шын аты Әнәпия. 10 саусағынан өнер тамған ұста, зергер болған. Әншілік өнер, анасы Сақыпжамалдың ақ сүтімен дарыған Жәмшид араға аттай 30 жыл салып, Шәмші қалдаяқ боп, қазақ вальсінің король атанатынын білді ме екен? Алғашқы 7 жылдық білімін Жамбыл атындағы орта мектепте алған Шәмші оқуын Сарыағаштағы Қапланбек малдәрігерлік техникумында жалғастырады. 1951 жылы жолдама бойынша Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданының Темір кеңшарында 8 ай зоотехник қызметін атқарады. 1951-53 жылдар аралығында Ресейдегі Сахалин аралында әскери міндетін өтеп қайтады. 1953-54 жылдары Оңтүстік Қазақстан облысы Темір станциясында клуб меңгерушісі қызметін атқарады. Шәкеңнің бір артықшылығы, жаңа айттық, білімді, орыс тілін жақсы біледі деп оған қосымша ол бізбен бірге пойызға, эшелонға отырғанда қолында мандарині болды жағы. Мандаринді тартады екен, орыс өлең айтады, орташа дауысы бар. Армияда жүргеннің өзінде ол мандарин тастаған жоқ. Ал енді оның бір жақсы қасиеті, ол өте тамаша билейтін еді. Шәкең билегенде ол вальсті билемейді, ол кісі қалқып отыратын еді. Bir şamazanı kiyim-кешек шығарасың бағым. Екіншісінде инструмент салынған шамазан. Екеумізді қызығып отырмыз. Ертеңін ашып, мандарин тартты. Ана тартқан екен, дауысы әдемі сондай. Сыңғырлап тұр. Сонан кейін біз соған қызығып, Шәкең кеткен уақытында ашып, уже дыңғыразда бастадық. Үйренеміз деп. Сөйтіп апамыз екеуміз, Раушан екеуміз үйрендік қой. Жайлап тартып жүріп. Соны Шәкең байқап қалды. Сөйтті Шәкең Ташкенттен бізге мандолақ кеп берді. Бізге Қарлығаш, Ахмет Жұбановтың, оны кейін Елмай деген халық әндерін үйретті ғой, өсіп тартады, бүйтіп тартады деп жаңағы. Соның әптен үйреніп оған кейін Шәкең бұл орыс деген ұлы халық бұл. Олардың мынандай халық әндері бар деп, орыстың ұлы халық әндерін біразын үйретті бізге. Онан кейін музыканы орындағанда оған өзінше қосып алуға болмайды. Автор қалай жазды, солай орындау керек. Елде жүргенде өнерге деген құштарлығы тыным бермеген Шәмші Ташкенттегі Хамза Хақымзада Ниязи атындағы музыкалық училищеге оқуға тапсырады. Ол мұнда 1954-1956 жылдар аралығында ғана білім ала алады. Өйткені Ташкентке гастрольге барған Қазақстанның халық әртісі Жамал Омарова жас талантты көріп, дереу Алматыдағы Құрманғазы атындағы консерваторияның сол кездегі басшысы Ахмет Жұбановтың көмегімен оқуын ауыстыртады. Бір қызығы 1956-1962 жылдары Шәмші осы консерваторияда бірнеше мәрте оқудан шығып, қайта қабылданып, 6 жыл бойына бірінші курста оқыған екен. Ол ешқашан екінші курсқа дейін жетпепті. Шәмшінің консерваторияны аяқтамағаны оның композиторлар одағына мүшелікке өтуіне кедергі жасайтынын білгенде жоқ. Ал енді сол неге шығып қалды, неге оқымады, неге тастап кетті дегенде, ең бастысы ол
оқымайын деген жоқ. Кішкене оған жағдай жасалған жоқ. Ол үйленді, пәтерде тұрды, жағдайы болмады. Содан кейін барып, қой бұл болмас дегендей қылып, елге кетті ғой туған жеріне, мына оңтүстік Қазақстан Шәуілдірде. Консерваторияда оқып жүрген жылдар композитордың өміріндегі елеулі кезеңдер еді. Дәл осы жылдары Шәмші Қалдаяқовтың атын Қазақстанға танымал еткен 100-ден астам әні дүниеге келіп жатты. Композитор консерватория қабырғасына толық білім ала алмағанымен, өнердегі ұстаздары оның ұстанымын бекіте түскендей еді. Ұстаздарым Аркадий Каральский, Василий Великанов, академик Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди мен үшін дәл қазіргі күнде де музыка, сондай-ақ жалпы көркемөнер әлемінде қырандар ғана жете алатын Гималай тауларының шыңдарындай. Сондықтан да мен өз ұстаздарымды бүгін де ерекше мақтан етемін. Композиторды өмір мен өнерге жетелеген екі анасы болды десе қателеспейміз. 1957 жылы Шәмшінің анасы Сақып Жамал науқастанып дүниеден озады. Анасының қазасы Шәмшіге қатты әсер етті. Осы бір өкінішті жағдайдан кейін «Әлемнің жарығын сыйладың сен маған» деп басталатын Ғафу Қайырбековтың сөзіне жазылған «Зар мұңнан туған» әні дүниеге келеді. Бұл Шәмшінің анасына ән мен қойған ескерткіш еді. Шәмшінің өнердегі анасына айналған Жамал Омарованың да істеген жақсылығы көпті. Қайықтаны бірінші рет радиоға шығарған Жамал апа Омарова. Өйткені қайықта 57 жыл жазылды дағы, ол бәйге ала алмай қалды дағы, конкурсқа жазған. Бір жыл шамадан жатты дағы, 58 жыл көктемде Жамал апаға үйретуім, осы әнімді бір көріңізші деп. Жамал апа үйреніп алды дағы, сразу айтып өтті, қайықта популярны болды деп. Бойдақ кезімде мен Жамал апаның үйінде тұрдым. Ол кезде тұрмыста мәселе болатын. Тамақ, шай су мәселесі студенттерге ауыр кез болатын. Жамал апаның үлкен баласы есебінде тұрдым үйінде. Әуезов жас композитордың жайдарман әндеріне өзгеден бұрын назар аударды. Өзінің соңғы романы «Өскен өркенде» Шәмшінің Ақмаңдайлым вальсіне байланысты естен кетпес эпизод қосып, композитордың атын атап, ән өлеңінен үзінді келтірген. Мұзафар Әлімбаев Қазақстан Республикасының халық жазушысы. Мен оның жазған әндерін өзім сүйіп айтамын. Енді Ақмаңдайлымның бір жағдайын, уақиғасын айтайын. Жаңа Ақмаңдайлымды алып келіпті, алып келгеннен кейін ойнап атыр. Ойнап. Мұзафар Әлімбаевпенен екеуі келіпті. Ареке, осы өлеңді сізге алып келдік, осы қалай болады екен деп. Ал тыңдадым. Тыңдап едім, өте маған ұнады өлең. Өте ұнағаннан кейін кәдімгі қолма-қол өлеңді айтып кеттік те, 1-2 күннен кейін барып жаңағы радиоға жаздырдық. Содан кейін халыққа айттық. Әр көргенімде апау, Ақмаңдайлымның бұл мені көтеріп жүрген деп. Ақмаңдайлым енді халықтың сүйіп айтатын әні десем, мен жалған айтпаспын. Енді қазір Қалдаяқтай композиторлер енді халықтың жанын табатын, оның жаңағы жазған мелодиясы өте әсерлі болатын. Шәмші достарға кендемес еді. Ол Нұрғиса Тілендиев, Әбілахат Еспаев, Илья Жақанов, Төлеген Айбергенов, Мұқағали Мақатаев, Қалаубек Тұрсынқұлов сынды достарын қатты қадірлеп, шығармашылық серік етті. Достармен бас қосқан көңілді отырыстарында
Шәмші ешқашан өз әнін орындамайды екен. Өмір бойы Қорлан сияқты ән шығарсам деп армандап өткен композитор үнемі Естайдың Қорланын, Саржайлау мен Сылқылдақты, Агинскийдің полонезін мандолинмен тартуға құмар еді. Мұна ылғи әні бір сарынды, ылғи вальс ырғағында басқа ешқандай жаңалық жоқ деген себеппен Арыс жағасындағы әні көркемдік кеңестен сондай өтпей қалды. Ән өзімізге сондай қатты ұнағандықтан Ескендір екеуміз екі дауысымен сөйерді жазып жібердік өзіміз үшін. Бір күні әдеби редакцияның бір үлкен хабарынан әлгі Арыс жағасындағы ән эфирден өтіп кетті. Көркемдік кеңестен өтпеген әннің радиоға эфирге шығуға ешқандай қақысы жоқ. Сұрастырсақ, сол ана тыңдаған адам келіп өзім тыңдап көрейін деген себеппен алыпты да соны эфирге беріп жіберді. Сол келесі аптада мыңдаған хаттар келді. Арыс жағасындағы әннің әдемілігін, сөздің жақсылығын, табиғатымызды сондай көркемдейтін, сондай жақсы лирикалық, сондай мелодиямен өрнектелген деген сол мыңдаған хаттар келгеннен кейін біз абырой болып, біз сөгісі де алмадық, қудалау да болған жоқ. Оның есесіне сол көркемдік кеңестің шешіміне қарсы ана бүкіл халықтың қолдауымен Арыс жағасындағы әні сол эфирге сөйтіп өтіп кеткен. 1965 жылы Шәмшіге Қазақстан Ленин комсомолы сыйлығы беріледі. Осы бір алғашқы алған төс белгісін композитор өмір бойы тағып жүрсе керек. Бір күн Оразбек Бодықов деген досы: «Шәкәу, жасыңыз болса біразға келді, қайда барсаңыз да комсомол сыйлығын тағып аласыз, ят қой» десе, Шәкең марқұм: «Айналайын-ау, мұнан басқа тағатын еш нәрсе болмаса, қайтем» деген екен. Қазақстан комсомол сыйлығын алу Шәмшіні қанаттандыра түсті. Менің күнім халықпен дейтініндей, композитор мұнан кейін Қызылорда облысын, Атырау мен Маңғыстау түбегін, Көкшетау, Жезқазған, Қарқаралы, Мойынқұм сынды Қазақстанның жерлерін аралап, сол өлкелерді әніне қосты. Композитордың Ақерке Ақжайық, Дүнген қыз, Жарқырай Жезқазған, Там даруы, Сыр сұлуы сынды әндері бірінен соң бірі туып жатты. Біздің өнеріміздің тарихында белгілі бір кісіге қатыстырып ән шығару не арнау бұрыннан дәстүр болған бар нәрсе. Әрге бармаяқ Біржанның, Ақан Серінің, Балуан Шолақтың және көптеген халық композиторларының шығармаларына көз жіберейікші. Біз де сол дәстүрді жалғастыруға талпынамыз. Шәмші Қалдаяқов. Қол созып құшақ жайған қандай адам дегенде консерваториядан шығып қалып, пәтерде бірге тұрғанда қазіргі Қабанбай Батыр мен жағы Нұрмақов көшесінің бұрышында пәтерде тұрғанбыз. Сонда Шәкең жағы өзі сондай енді сезімнің адамы ғой. Сол қызға арнап құшақ жайған қандай адам, қол созып құшақ жайған қандай адам деген әнді сөзі бәрі өзінікі. Алматыға сыя алмаған Шәмші 70 жылдардан бастап ел аралап кетеді. Көбіне Жамбыл, Шымкент жақта жүрді. Тараздың жанындағы Дүнгендердің ауылынан жер алып, іргетасын үлкен етіп құяды. Өмірінде дұрыстап айлық алып, не қаламақ алып көрмеген Шәмшіде қайбір қаражат болсын. Дәл осы кезде композитордың «Мойынқұмда ауылым» деген әні үшін су жаңа Жигули мінгізеді. Жиған тергені гараж бен үйдің қаңқасын тұрғызуға ғана жетеді. Бұл Шәмшінің серлік құрып, салт жүрген кезет. Осы өмірге азат келген Шәмші сол азат қалпында күн кешіп жатты. Сонау 1961 жылы Жәмиле апаймен отбасын құрып, екеуінен Мұхаммед Қасым және Мұхтар атты ұлдары дүниеге келгенімен Шәмші Алматыда тұрақтап қала алмады. Еш уақытында ол кісі мынандай бір өзінің бір қиналып жүрген, болмаса бір нәрседен ренжіп жүрген, ол білдірген емес ешқандай бізге. Күліп келетін, ол кісі келе жатқанда біздер кәдімгі
Былайша айтқанда, енді қуанышымызда шек жоқ. Көршілерімізге дейін қуанатын. Бала шағаға дейін қуанатын. Ол машинасы біздің көшеге бұрылып, поворотта, мынандай балдарға дейін, бұл мына бала дегендер алдынан жүгіретін. Қанша машинаның ішінен сол өзінің Шәмші атасының машинасын танитын. Шәмшінің көп арманының бірі Көкшетауға барып, өзі құдайдай табынатын Ақан серінің басына барып қайту болатын. Ақан серінің бейіті Тереңкөлдің дәл жағасында. Мола басы тып-тыныш. Бар өмірі серлік пен думанмен өткен Ақан осы жерде мәңгілік тыныштық тапқан екен. Шәмші 1977 жылдың көктемінде Ақан серінің зиратына барып, оның бейітінің басында онымен сырласып қайтқанды. Орны толмас және ешқашанда қайталанбас ерекше дарын иесі Ақан серінің жығылған туын әрі қарай көтеріп әкете алам ба деп жылаған еді. Шәмші Ақан серінің ауылынан ащы суды ішу әдетіне мүлдем арылып қайтты. Шәмші Тереңкөлге барғанда, оның қасында болған Еркеш Ибрахим бұл ғажайып оқиға жөнінде өлең новелла жазған болатын. Бұл оқиға 1959 жылдың жазында болса керек. Шәмші консерваториядан шығып қалып, Тастақ базарына барады. Сол жерде концерт қойып жатқан сығандардың сызылта салған әндерімен мың бұралған билері Шәмшіге қатты ұнап, бұл да өз өнерін ортаға салады. Бұған тәнті болған сығандар Шәмшіні жатсынбай өз тобырларымен алып кете барады. Сығандар арасындағы бір күндей өткен 2 ай уақыт Шәмшінің өміріндегі ең бір жарқын сәттері болып қала берді. Сыған серенадасы әні осылай туған еді. Шәмшінің бұл өмірде тартқан тауқыметі аз еместін. Халқына рухани азық беріп келген Шәмші өмірінің соңына шейін жұмыс істемей, тек әндерінен түскен қаламақымен ғана күн көріп өтті. Шәмшіге қазақ СССР-на еңбегі сіңген мәдениет қызметкері деген атақтың берілуі, оның соңғы зейнетақы алсам деген бар үмітін бір жолата кескендей еді. Сонда Шәмші даусы дірілдей әрең шығып, досы Оразбек Бодықовтан «Дүниеде не нәрсе терең? Тайкөл» деп сұраған еді. «Білмеймін, мүмкін Байкал шығар» деген Оразбекке «Жоқ, көңіл» деді Шәмші. «Бірақ сол көлдің шөлге айналғаны жаман. Құдайым Байкал суала көрмесін» деді. Бұл жолы Шәмші шындап жылаған еді. Ғасырдың ғұлама классик жазушысы Ғабит Мүсіреп қазақ өнерін зерттегін келсе, Қастеевтің суреттері мен Қалдаяқтың әндерін зерттеуден бастау қажет деген. Біз жалпы тәуелсіздігімізді 16 желтоқсан күні 1991 жылы жариялайтын болсақ, араға 3 күн салып 19 желтоқсан күні Шәмші Қалдаяққа халық әртісі беру жөніндегі президенттің алғашқы жарлықтарының бірі қол қойылды. Шәкең өзінің ұлы тұлға екенін, жалпы тарихта қалғандығын сезді. Бірақ өз сөзім айтқанда, сол ертерек бергенде сол темір-терсек, үкіметтің темір-терсегі қағаз таусылмай қамасайды ғой деген өзінің ішкі өкініші, бұл жалпы Шәкеңнің емес сол замандастардың, сол заманда өмір сүрген ұлы тұлғалардың қасіреті. Бұл күндері Шәмші ауруханада жатқан болады. Жүрек ауруына бауыр асқынуы қосылып, Алматының ауруханасында 16 қараша күні түскен ол 1992 жылдың 29 ақпанында мәңгілікке көз жұмды. Қазақ әнінің падишасы Шәмші халық әртісі деген құрметті атақты бар жоғы 2 ай 10 күн ғана иеленді. Мен өзім, мысалы, Шәмші Қалдаяқтың шығармашылығын ғылымға айландыру мақсатында, Шәмші танушы ретінде осы Шәкеңнің шығармашылығын зерттеп жүргеніме биыл 10 жыл. Сонда менде қалып отқан тақырыбым Шәмші Қалдаяқтың ұлттық мәдениеттегі алатын орны. Ертең осының бәрі тармақталып бөлек-бөлек көп шыға бастайды. Сол кезде қап мына біз қалдырып кеттік қой, қап біз ұмыт қалдырдық қой дегендей мәселе болмау керек. Шәмші өмірдің озғаннан кейін Шәмшінің атында журнал ашылды. Ол журнал шығып жатыр. Одан бөлек Шәмші Қалдаяқтың жылда кеш өтеді. Шәмші Қалдаяқ туралы деректі көркем фильм түсірілді. Тілеген Ахметов режиссердің жетекшілігімен. Одан басқа да қаншама іс-шаралар өтіп жатыр. Мынау оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласында Шәмші Қалдаяқтың филармония,
шәмшінің ғажап ескерткіші, онан бөлек мынау шәмші әлеміндегі үлкен саябақ бар. 1991 жылы тамыз айының алғашқы күндерінде мен Шәмші ағамызды бірінші рет көріп, өзінің келісімін алып, үлкен көлемді фильм түсіруге бел байладым. Бірақ бір өкінішті жағдай, сол фильмнің сондай толыққанды болмай шыққаны Шәкеңнің аяқ астынан қатты ауырып, сырқаттанып, содан ауруханаға түсіп қалған еді. Мынау жаңағы көрген бейнелеріңізді мен 1991 жылы қазан айында қатты ауырып жатқан жерінде темір сапқозы Шымкент облысына барып түсірдік. Содан кейін мүмкіншілік болмай қалды. Шәкеңді сонау Сахалинге апарып түсіргім келмеді. Сахалинге апарып бір 60 жастағы Шәкеңнің 25 жасын, 25-ін еске түсіргім келмеді. Өкінішті жағдай ол болмай қалды. Сонымен фильмді осылай аяқтадық, осылай бар, осындай өзіміздегі бар, түсіріп үлгерген кадрларменен бір жарты сағаттық фильм жасап шығардым. Ол фильмнің аты Қайран Шәмші. Фильмді құрастыру үстінде мен Шәкеңнің кино архивтен, телевидениенің архивінен бірде-бір тірі бейнесін таба алмадым. Себебі Шәкеңді түсірмеген ешкім. Ешкім іздемегендей болып шықты. Сәті түсіп, осы деректі фильмге келген кездегі ең алғашқы фильмдерім осы Шәмші Қалдаяқов ағамыз болыпты. Сосын Мұстафа Өзтүрік екен. Шәмшінің студенттермен кезекті бір кездесу болатын. Студент жастар Шәмші ағасына өнерлерін көрсетіп, өздерінің көкейлерінде жүрген сұрақтарын да қойып жатты. Шәмші аға, сіздің әндеріңізді жаста, кәріде, бәрде ұнатады. Олардың халық жүрегіне соншалықты жақын болуының себебі неде деп ойлайсыз деп сұраған еді. Себебі біреу ақ. Маған жақын нәрсе халқымның жүрегі. Олар мені сондықтан түсінеді. Сұлтанмахмұт, жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен деген. Мен өз әнімнің мықты болуын ойландым. Менің әндерімнің болашағы халқымның тағдырына байланысты. Халқым барда, менің әндерім де бар деген Шәмші, орнынан тұрып, өзінің сүйікті әні Қорланды шырқай жөнелген еді. Сол сәт оның көз алдына осы әнді айтқан сұлу қыздың мұңайғандай болған кескіні келеді. Бұл күнде халқының ән еркесіне айналған, әрбір қазақтың жүрегінен табылатын Шәмші әндері елінің көгінде әуелеп жүр. 1986 жылғы 17 желтоқсанда бостандық аңсаған қазақ жастарының ән ұраны болып шырқалған «Менің Қазақстаным» әні тәуелсіз қазақ елінің шын мәніндегі ән ұранына айналды. «Менің Қазақстаным» мемлекеттік ән ұран ретінде 2006 жылдың 6 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бұйрығымен өзгертілді. Ән ұран мәтінінің авторлары Жұмекен Нәжмеденов, Нұрсұлтан Назарбаев. Жас көңіл еш нәрсеге болмай алам, бейхабар жүредім ғой махаббаттан. Қол созып құшағы жайған қандай адам,
қандай адам бейхабар жүредім ғой махаббаттан қол созып құшақ жайған қандай адам